Қиындықтарға қарамай ауқымды шаруа атқарылады. Кеше облыс әкімі Құмар Ақсақалов өзінің Инстаграм парақшасында биыл өңіріміздегі 101-дей білім беру нысаны күрделі жөндеу көретіндігін жариялады. Аймақ басшысының хабарлауынша 2020-ның басында мектеп, балабақша мен колледждерді қалыпқа келтіруге мемлекеттен 3 миллиард теңге қарастырылыпты. Бірақ кейін бағытталған сома ұлғайған. Қазір былтырғыдай 5 миллиардты құрап отыр. Мұның нәтижесінде соңғы 2 жылда 230 оқу ошағында немесе өлкедегі әрбір екінші мектепте тиісті жұмыс тындырылады. Құмар Ақсақалов әрленіп, шатыры, есік терезелері, жылу және кәріз жүйелері мен су құбырлары ауыстырылатын нысандардың тізімінде жасады. Онда аудан, мекеме атауы және игерілетін ақша көлемі көрсетілген.